2015 жыл ұлттық тарихымызды ұлықтау және бүгінгі биіктерімізді бағалау тұрғысынан мерейлі белестер жылы. Мемлекет басшысы халық арнаған дәстүрлі жолдауымен республикалық жетекші бұқаралық ақпарат құралдарына берген сұхбатында осыны қадап айтты. Пайымды пікір рухани астана жұртына ой тамызық салды. Қазақ хандығының күллі тарихы сыр шертетін қала айтулы мерейтойға дайындығын бастап кетті. Нұргүл Тапаева тарқатып айтады. Түркістан ер түріктің бесігі, Қазақ хандығының 200 жыл бойғы астанасы. Мұнда талай елшінің ізі жатыр. Талай бахадыр батырларымыз бен хандарымыздың сүйегі жерленген. Есімхан негізін саған хан ордасында тұрмыз. Баяғы Ахмет Яссауидің өмір сүрген қаласы, 2,5 гектарлық орталық цитаделі сол қаланың. Тәуке ханның кезінде 18-ші ғасырда 7 жарғын жазған жер осы. Бұл жерден бір қызығы құмыра шықты. Орхон Енисей әріптермен жазу жазылған. Әлі ешкім оқып бітамай жатыр оны. Әр ғалым әртүрлі оқып жатыр. Тағы басқа көптеген заттар шығып жатыр енді. Оның барлығы өзіне музей есебінде қойылады кезінде. Күлтөбенің басында күнде жиын. Қарағазан, Сарыбала, Қамышын, хандықтың талай жиын өткен саяси әкімшілік орталық Күлтөбе міне осы жер. Археологтар бұл тарихи мекенді тапқалы бері аспан асты мұражайы жасақталуда. Тарихи бай елді туристерге таныту бағытында атқарылып жатқан шара осы. Өзбекстандық ғалымдар зерттеген бір орындар, масон деген бір археолог болған, ол жерде Күлтөбеде ондай жағдай болмады ешқандай. Сол жерде барып көрген, зерттеген. Яғни басқа Күлтөбелерді қарағанда да осы Күлтөбе бұрыннан белгілі Түркістанның қасында, ол осы Түркістанның тура шетінде өткен жиын жасайтын жер деп біз түсінеміз. Түркістанның астаналық дәрежесі бар жерде айқын көрсетілген. 18-ші ғасырда Түркістанға келген ғалым Мюллер осы жердегі тарихи орындардың сызбасын сызады. Қасиетті қаланың Қазақ хандығындағы орнын айқындап береді. Тарихи маңызы ерекше Түркістан төл хандығымыздың 550 жылдығын сәнімен салтанатын келістіре тойлауға шежірені түгендей отырып кірісті. Ғалымдар бұл орайда келе топырақта республикалық конференция өткізіп, оқығандардың басын қоспақшы. Тарихи тұлға Абылай хан жайында деректерді толықтырып, ғылыми оқулық шығаруды көздейді. Түркістан қаласынан Нұргүл Тапаева, Олжас Тілесұлы, Олжас Байтов, оңтүстік ақпарат.